Батыс Қазақстан облысында Нариман Төреғалиевтің төрағалығымен өңірге инвестиция тарту мәселелері талқыланған аппарат кеңесі өтті. Кездесуде облыстың әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштері және ел қазынасынан бөлінген қаржының тиімді жұмсалуы мәселелері де қаралды. Толығырақ сюжеттен көріңіз. Бүгінгі күні электрмен жабдықтау желілері 82%, жылумен жабдықтау желілері 54%, су құбыры 60,5%, кәріз желілері 61,3% тозып отыр. 2023-2028 жылдар аралығында 4041 километр инженерлік желіні қайта құру, күрделі және ағымдағы жөндеу жүргізу жұмыстары жоспарлануда. Нариман Төреғалиев, өзіңізге мәлім, республика тәуекелдер аймағына сәйкес Орал қаласының жылу электр орталығы қызыл аймаққа жатып, жалпы тозуы 88% құрайды. Осы мәселені шешу мақсатында жылу электр орталығының ғимаратына техникалық тексерулер жүргізіп, нәтижесінде жылу электр орталығының 11 ғимараты апатты жағдайда екені анықталды. Соған сәйкес электр желілерін 20%, жылумен жабдықтау желілерін 3,4%, су құбырларын 6,5%, кәріз желілері тозуын 5,3% төмендету жоспарланып отыр. Жалпы 2023 жылы бекітілген инвестициялардың көлемі 11,7 миллиард теңгені құрамақ. Жобалық сметалық құжаттаманы жылдамдатып аяқтаңыздар, содан кейін біз Ресей Федерациясынан өзіміздің жаңа электр желісіне қосылғаннан кейін газбен біз ажыратылуымыз керек. Сонда ғана біздің өзіміздің жаңағы біреуге деген бағыныштықтан біз құтылуымыз керек. Ол біріншіден, екіншіден тарифті арзандату мүмкіндігі туады. Сумен жабдықтау және су бұру желілерін қайта жаңғыртуға келетін болсақ, облыс бойынша ұзақ мерзімді тарифтермен екі табиғи монополия субъектісі жұмыс жасайды. Аталмыш кәсіпорындар мемлекеттің меншігінде және халыққа қызмет көрсетеді. Батыс Қазақстан облысындағы тарифтер соңғы жылдары инфляция индексінің ең төменгі деңгейінен жоғары көтерілмеді. Бұл шамамен 4-6% құрайды. Яғни жалпы өсім шамалы болды. Өйткені 2022 жылдың бірінші жарты жылдығында тарифтердің өсуіне мораторий қолданылды. Жалпы 2023 жылғы жоспарға сәйкес бекітілген инвестициялардың жалпы көлемі 3,6 миллиард теңге. Оның ішінде 3,3 миллиард теңге бюджеттік инвестициялық жобаларға көзделген. Кәсіпорындардың өз қаражаты 0,3 миллиард теңге. Ағымдағы жылғы инвестициялар есебінен жалпы тозу сумен жабдықтау бойынша 0,5%, су бұру бойынша 1% төмендетіледі. Қазір біз ауыз суды бүгін бағаламайтын болсақ, ертең балаларымыз күндердің күнінде не ішетінін мен мысалға өз басым үлкен осыған жаңа ойымдаймын. Балаларымыз болашақта не ішеді? Егер осындай жағдаймен біз кете беретін болсақ ары қарай, сондықтан да судың да сұрауы бар дейді. Біз біріншіден судың бағасына қатысты халық арасында кеңінен түсіндіру жұмысын жүргізуіміз керек. Республика бойынша ең аз тариф Батыс Қазақстан облысында суға қатысты. А суға дұрыс тариф болмайынша бізде тәртіп болмайды. 2023-2024 жылдардың жылыту маусымы бойынша өзекті мәселелер талқыланды. Ауқымды жоспарлар мен міндеттер айқындалды. Маңызды тұрғындарды толғандыратын шаралар жүзеге асырылады деп сендірді әкімдікте. Жылыту маусымына дайындық жұмыстарына толықтай кірісетін боламыз. Мен әрбір объектіге өзім барып аяқтай жүріп қарайтын боламын. Бірінші батыс арнасы өздеріңіздің мекемеңізден бастаймын. Сондықтан да барлық жаңа айтылған мәселелердің бәрі тікелей менің өзімнің жеке бақылауымда болады. Себебі тағы да қайталап айтамын, келесі жылға біз толықтай тек қана қағаз жүзіндегі әлгі біз толық дайынбыз емес, нақты іс жүзінде толық дайын болуымыз керек. Айдана Каримова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.